Телефон звондап қол жүрмесін. Қораға кірсең, сен кір, сен кір. Қазір өзің кірмей алып кет та. Сен отморозксың, не сен отморозок кел, кірсең. Ассалаумағалейкум, достар! Біздер бүгін, мінекей, амфитеатрдамыз. Халық лық толы. Бүгін бізде Оралда Жайдарман, әкімнің кубогы, мықты-мықты командалар. Ендеше, кім мықты екенін бірге анықтаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Лайк басыңыздар, коммент қалдырыңыздар. Кет! Армысыздар, армысыздар, құрметті достар! Жайдарман — достықтың мекені, Жайдарман — жастардың әлемі. Баршаларыңызды қала күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Біз өз ойынымызды бастаймыз. Ребята, мына жерде Орал қаласының жайдарманшылары менің қасымда. Қазір сұхбаттасамыз. Қандай команда еді? Мектеп серілері. Жаңа толқын. Мына Жаңа толқын мен мектеп серілері. Қай лигада ойнайсыңдар? Мектеп серілері лигасы өзіміз ашып алдық. Қазір лига ашу мода ғой қазір. Личный, да? Мындан че, бірдеңе че, плагиат, плагиат ұрлауға келдіңдер ма? Иә, ярай ма, иә. Есімің? Ерлан Қабатай. Ерлан Қабатай. Қазір Фемида ойнап жатқанда бізді мазаламаңдар. Иә, достар, әзіл. Бұл әр кім еді, кімдердің арманына айналып еді? 11 сынып. 11 сыныптың арманына айналған грант жайдарман тобы. Елжан және Серғазы бауырым. Қалай, дайындық қалай? Алдағы ойындар. Осы жақында бір кубок алып жатқандарын көрдім. Че за кубок? Атырау облыс әкім кубогын ұтып алып, рахмет, мехмет деп дұрыс танымай тұрсам сені. Дос, кубоктарын көбейе берсін. Алда қандай ойын? Алда, бұйырса, бүгін түнде Ақтау қаласының әкім кубогіне кетіп бара жатырмыз. Бұйырса, сәттілік тілеңіздер, Орал қаласының тұрғындары, қонақтары деп қояды. Полуфинал қашан? Полуфинал, бұйырса, осы қыркүйек айының 27-28 күні. Оған да үлкен көмек керек деп қояды. Иә, сол үшін жайлап ойын қарау келдік, плагиат қарауға. Сондықтан Боранқұл ойнап жатқанда да тимеңдер бізге. Атмен, атмен, жігіттер. Полуфинал болмайды. Есінде аға талып қалған. Ассалаумағалейкум, бауырым. Уағалейкум ассалам. Амансыңдар ма? Не болып Қандай жатыр? команда еді? А? Көкше серілері деген команда. Таныстарымыз сол. Қалай, дайындық қалай? Керемет. Бүгін жайдарман қалай? Өте керемет. Асик қайда? Жер үйде отыр, прикинь. Қойдыңдар ма? Қай жағынан, смотря. Вообще. Барлық жағынан шабамыз. Дұрыс жағынан. Братан, біз не болдық жаңа, грант не болды? Е, балдар, ағамай, ала бер. В общем, жігіттер, от души сәттілік тілеймін ғой сендерге. Қазір тұрғанда із қалып қоймас. Жоқ па? Так, екі манта, жүріңдер тарелкаге. Жүр, кеттік, ей. Із қалып қойған жоқ па? Нормально, нормально. Керемет, достар, сәттілік тілейік, лайк басайық, коммент жазайық. Чао, чао, тіркелейік. И что, сен Көмектесейік, фотоаппарат алып берейік біреуді. Достар, мінекей, менің жанымда сонау Қазақстан Республикасын дүр шулатқан жайдарман тобы Боранқұл. Ей, біз шақырып. Қалай, бауырым, саулық қалай? Мына Нұрбол екеуміз кезінде бір сахнаны ластағанбыз, ондай да кездер болған. Мінекей, көптен бері бауырыммен кездесіп, Соның артын біз тазаладық қой, косяк кірдік қой, сен кетіп қалыпсыңдар. Сендер КВН қойып кеткеннен біз жинадық соның бәрін. Ренжіме, ренжіме. Бүгін қоқысып кетуің болады. Жақсы. Бірақ балалар бар ғой, жинайды деп қояды. Иә, бәрі жақсы, Аллаға шүкір. Не хабар, үй іштер аман? Аман, шүкір, өздерің қалайсыңдар? Мынау не сонда? Камера да Камера просто? ғой, иә, просто запись басады. Мынау Өзі звук саласың. отдельно, монтажда звугын отдельно қосып, короче. А, Подробно түрімізден бе? күтеміз. Бәрі жақсы, Аллаға шүкір. Оралға келдік, бәрі керемет басталып жатыр. Енді қазір ойында қалай болатынын көреміз. Ауыл басы аман? Аман, шүкір, мұздай, шүкір әлі. Өздерің қалайсыңдар, амансыңдар? Сиырлар өсіп жатыр ма? Аллаға шүкір, өсіп жатыр. Қымыз Өздеріңде? қалай? Қымыз бар, көрші үйде ол, біздің үйде жоқ ондай. Сізде ауылда сиырлар шу жей ма, картон жей ма? Екеуін де жейді бізде. Не? Универсал ғой сиырлар. Упаковкасымен шығарамыз сүтті дейсің. Иә. Баяғы биатлондар ғой. Сол ғой өзің ойнаған. Архив, архив шығып болып жатыр. Дос, қалай дайындық, қалай бүгінгі командалар? Дайындық жайлы? жақсы, шүкір, қазір дайындалып жатырық. Тағы да ойын алдында бір дайындық. Командалар жақсы, бәрі дайындалған. Өте жақсы. Бұйырмайды екен, прям ат Иә, көші. Оралдың кәдімгі кішкентай командалары деген өте күшті дамыған екен негізі. Да? Мықты дамыған, ән, би бәрі бар. Тек әзіл болса, күшті команда ойнап береді ғой. Әзіл де бар, бәрі күшті команда өте. Әндер самый лучший емес па әйтеуір? Иә, Райым мен Әзілдер. Артур дейтін бүткіл команда хит екен шынымен. Әзілдер назар аудар дейсің. Иә, мен көп өзім ән тыңдамаймын, осы жаққа келіп таныдым шынымен де, кәдімгі мықты екен. Қатты шулайды екен халық. Отмена болады ойын. Иә. Уже Ғазиз талқылап. Енді алда ойын қашан? Астанада. Астанада 28-29-ы бұйырса осы айдың, қыркүйек айының жартылай финал жоғары лига. Билет қанша болады? Білмеймін билетті. Ертең Ақтау қаласы 6-сы күні Ақтау қаласы әкім кубогы болады. Дәл осы бүгінгі күн сияқты. Барасыңдар. Барамыз. Грант бар. Грант барады, Фемида барады сол. Атыраудан келатырық, Жаңаөзеннен келатырық, барлық сол бірге келатырық. Неге жан жақта үшін кубокты жайлап келісіп неге бөліп қоя алмайсыңдар бәрін? Соны айттым, балдар келіспей тұр ғой. 50 мыңнан бөлек деп айттым, келіспейді балдар. Кім қайда? Кім қайда? Кім? Атын ұмытып қалдым, 91-жылғы. Бейбіт, Батя. Иә, Бейбіт. Ол Батя ауылда, жұмыста, бала шаға, семья. Үйленген жоқсың ба өзің? Үйлендім, екі балам бар қазір. Құтты болсын. Иә. Неден қиып тастайын ба? Рахмет, мен. Тұра берсін. Тұра берсін. Жігіттерге сәттілік ендеше, жыртсаңдар. Иә, Кубок рахмет, не жалко, бұйырса. бердім сендерге бар ғой, алып Болды, кетуге болды, болады от души қазір. енді жюрилер берсе. Все, рахмет, достар, сіздермен бірге Боранқұл бұл. Хет-трик, кеттік, дальше больше. Достар, мінекей біздің арамызда бүгін үлкендей қонағымыз акиматтан келген Жалғас бауырымыз мінекей. Қалай сендер ауылға асфальт қашан төсейсіңдер? А? А? Не бұлтиып семіріп алғансың? Мынау менің класстасым. Апарып қойды, мынадай болды. Мынаны қарашы, жеп жеп бәрін. لا кімді? Е, қойшы. Өзің айтады. Я ойнап айтамын, әзіл, достар, бұл жемейді. Дым жемейді. Ассалаумағалейкум, жігіттер. Уағалейкум. Ассалам. Аман, аман, өздерің қалайсың? Ты есть, ты жив. Қалайсың, бауырым? Мінекей, бізде бүгін Есет деген көптен көрмеген бауырымыз, бұрын екеуміз бірге жайдарман ойнағанбыз. Ассалаумағалейкум. Жоқ, қалай, дайындық қалай? Да, нормально, дайындық күшті дайындап отырмық кәдімгі. Командалар Страшный настрой, а? Командалар қалай? Нормально, командалар да мықты кәдімгі, бәрі мықты дайындалып келген. Батыс Қазақстан облысының жүлдесіне мықты мықты дайындалып келген. Біз де кәдімгі ойын бастайын деп жатыр, біз әлі дайындалып жатырмық қатты. Бизнес қалай, мейкап Интрига. қалай, жүріп жатыр ма? Жүріп жатыр, жүріп жатыр мейкап. Колготкалар өтіп жатыр ма? Ақыры шындық айтылған кезде соңына дейін айтыңдар, соңғысын айтыңдар. Не дейміз? Ой, білесіңдер ғой, сценарийде дайындалдық қой кеше, айтшы. Біздің Есет колготки сатады. Өтіп жатыр ма колготкалар? Қатты емес ондай. Да? Алдында Кілең реклама розовый түсірген. сондай әкеліп отыр. Жасыл менікі кілең. Жоқ, қалай, Орал қалай? Нормально, Қашаннан бері Орал. кетіп тұрғаның? Мен біраз болды келіп кеткен. Алдыңғы жылғы облыс әкімінің жүлдесінен кейін келген жоқпыз әлі. Жасик қайда? Естіген жоқсыңдар ма, не? Банкке жұмысқа кіріп кетті ғой. Жасик банкке жұмысқа кіріп кеткен. Кредит қалай, Жасик? Барам бұйырса. Нормально ма, басқа? Нормально, басқа жақсы. Всё. Қайда, орамал қайда, қай атаң көрді, қай жерден келдің, осылай киініп жүрген, сен де біреудің кейпі емессің ба, зорлықсыз емессің ба, ұялмайсың ба, ұятыңнан жұрдай болған дейсің. Е, достар, біз қайта кездестік. Нәке қайта оралды. Қайда сол күндерім, шіркін ай, өмірімнің толған айы. Алдыңғы роликте айттық қой, новый трек деп, сол текст мынау, новыйдан. Е, Қабдол, қалай еді біздікі, қалай еді? Қабдол және Нәке ма, қалай? Нәке мен Қабдол, Нәке мен Қабдол, Нәке мен, Нәке мен, Нәке мен Қабдол, дол, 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 чики чики бом, деп қойшы. Нихар. Шариғат. Нихар. Тыныш, тыныш, аман есен, өзіңді қалай? Жоқ, бүгін кім чемпион, кім кубок алады деп ойлайсың? Фемида, мына балдар просто артта шақырып тұр. Иә, бүгін жақсы ойнаған команда алады деп ойлаймын. Да? Иә. Базар жоқ. Егер Ондай шешім қабылдаудың өзі де бір. А? Я, да, не істейші, орысша сұрашы, орысша, орысша. Жерде интервью түсіріп жатыр деп бұзып. Да, дорогие друзья, мы сегодня проводим КВН, Жайдарман на высшем уровне. Ну, ты как думаешь вообще? Как думаешь, мозгом? Да, мозгом думаю. Вот, например, вот, например, я. Ты мне вопрос задай, я что хочу, что ответить не знаешь же. Ну, допустим. Допустим, давай. Пустили. Да, пустили. Что да. это выйдет? Вот, пустили бесплатно. Сзади приходили, да, вот смотрим, вот, сзади с окны. Вот, развлекаемся, вот, отдыхаем, увлекаем, увлекаем и смеемся. Жайдарман всегда вперед, чтобы навсегда было на высшем уровне, чтобы всегда держал свой рейтинг. Ты монтаж делаешь, что его, который я не смешной, отключаешь, отключаешь. Да, отключи, это блю тоже, блю. Это блю тоже, да, отключай. А, да, что вы, интернет не видел? Что, что, интернет не вышел? Я сам смотрю, там не смеюсь, не смеюсь, и вырежу, короче, да? Да, вот, вырежу. Вот, это чтобы хайпа не было, брат. Все, я, удачи, Наке, посмотрите, лайкните, подписывайтесь и комментарии пишите. Хоть такой лайк сделайте, хоть мы такой принимаем. Спасибо, лучшие друзья на прямом эфире. Счастливого пути, I'm sorry, давай. Мінекей, біздер өз хабарымызды жалғастырамыз. Әрмен қарай өзіміздің жолымызда келе жатырған жайымыз бар. Мінекей, Қызылорда қаласынан келіп жатырған бауырымыз және де өзіміздің осы уақытқа дейінгі бірге дос болып келе жатырған, атың кім еді, бауырым? Сандуғаш. Сандуғаш деген бауырымыз. Қош келдің, бауырым. Дұрыс танымай ма? Иә, бірақ қош келдің. Мінекей, біздің Ақжайық шаһарына келіп жатырған жайы бар. Қалай, Орал қаласы сізге ұнап жатыр ма? Нормально. Жаңа түсте түстік, қазір түнде шығамыз қайтадан. Қайтадан ба? Иә, тым көре алмадық. Yes. Зато бізде ақша көп кетпейді. Ойнап айтамын, иә, қош келдіңіздер. Иә. Жалпы бүгінгі ойынға дайындықтарыңыз қалай? Қалай дайындалып жатырсыздар деп өтірік сұрақтар қоймай ақ қояйын. Бәрі сондай сұрақтар қояды ғой. Костюмді қаншаға алдыңыз конкретно? Конкретно 23-ге алдым. Қош. Бар ма? Қалада. Қалада түсіргенде 23-ге алдым. Қош. 25-тікі ғой. Негізі. Қош. Бар ма бір? 48-де 6-ға. Мен менде жоқ, сатып жатқан жоқпын. А, Қызылордадан беріп жүре аласың ба? Беріп жүрмін, беріп Все, болды, болды. Сенде қанша бар қазір? Менде қазір 20 бар. Я өзіміз әңгіме сойшы, мынаны алып тастап бар ғой. Мынау кім? Төрт Sony деп тұрған кім ол? Sony деп тұрған. Не ғой, осы нәпақалар ғой тауып жүрген. Нормально шығарады күнге. Кейбіреулердің камералары дөу болады, кішкентай екен де. Енді пока жаңадан бастап. Жас бала ма? Жас бала. Жас балаларға кішкентай болады, үлкендерге дөу бола ма? Іштелген ма, брат? Өңгін өтсе. Ана жерін кеспеймін қазір дейтін, шамалы жерлерін. Да, или тұра берсін бе? Тың деп жібересің ғой. Иә, алып тастайын, анда пышық деп алып тастайын ба, тұра берсін бе? Тұра берсін. Иә, давай, тұра берсін. Все, бірақ мен біледі ғой сондай екен деп қойсам. Қош келдің, давайте хабарласамыз. Тағы Фемидіді аламын, сенен сол Фемидікі жақсы болса, сенікін кеспеймін. Маған бәрі. Все, мінекей, өзіміздің әрі қарай хабарымызды жалғастырамыз. Енді мінекей, жаңа қалалардың осы құрамаларынан сұхбат сұрап келдік. Енді ауылдың жігіттерінен сұрап көрейік, қалай болады екен. Жігіттер, қалайсыңдар, амансыңдар ма? Не хабар? Аман, аман. Амандасың. Не хабар? Жігіттер, қош келіп жатсыңдар. Мына Боранқұл құрамасы мінекей Орал шаһарына келіп жатырған жайы бар. Сондықтан жігіттер, бәріміз араласып жақындан. Қалдырасың. Базар жоқ, мына Рүстем деген Алматы қаласында өнер көрсетіп, қазір не істеп жүргенін білмейді, вахтаға кіріп кетті, бірақ өкінішке орай. Жігіттер, қош келіп жатсыңдар Оралға. Орал қалай, ұнап жатыр ма сендерге? Иә, ұнап жатыр, бәрі жақсы. Осы кеше ғана келдік. Енді бұйыртса ертең кетеміз дедім. Базар жоқ, базар жоқ, қалай? Әдемі. Иә. Сөйтіп қинап айтқызып жүр бізді. Ассамблеяда ұнап жатқан жоқ. Ең қызықты жер қандай болды? Мысалы, Оралға келген. Ең мысалы Оралға келгенде осы жер мықты, Оралдың осы жеріне барайықшы дейтін жерлер бар ма? Депо мостының асты. Ей! Ой! Сөйтеді ғой бізге. Кім айтты? Күшті жер деді ғой осы жақтың балдары. Ей, депо қазір ремонтта ол. Ей, біз барайық, барайық деп жүрік қой. Ремонтта ғой. Міне анда деді, отыр деді ғой. Бәрін біле ма уже? Қасына барсаң тауып аласың деді ғой. Құрметті жоғарыдағылар. Айтам, ойнай айтам, депо мостының асты емес. Қазір үстінде деп шекті. Түнде барған болса. Иә, егер шынына келетін болсақ. Иә. Бұның бәрі әзіл. Бұның бәрі әзіл. Жоқ, Орал қаласы ұнап жатыр. Орал қаласы несімен ұнады дегенде, мына жігіттері Байсалды. Өте не, қонақжай, жаңа байсалды, байсалды емес, қалай байсалды? Деп жүр ғой адам. Жомарт, жомарт. Жомарт, жомарт, вот жомарт. Вот контрға апарды кеше. Алдың күні контрға апарды. Оның алдың күні обедінде контр. Контрдан басқа бірдеңе бар ма мына жақта? Бар, бұйыртса ертеңнен бастап сендерді неге басқа? Айтың, ақша жоқ деп, контрдан көз ашпай жүр ғой біздер. Омегаға апарайын деп тұр ертең. Тоже контр ма? Тоже контр. Ойын. Ойын болмай ма? Иә, контрдан жазып қойды, кеттік. Иә, жігіттер. Кілең контра мына жақта. Иә, қош келіп жатсыздар, жігіттер. Осы удачи, ойынға дайындықтарыңыз қалай? Деп өтірік сұрақтар қоймай ақ қояйын. Иә. Өтірік сұрақтар қоймай ақ қояйын ондай. Шын сұрақ қойшы. Шын сұрақ қояйын ба? Неме, мына ақшаны бөліп аласыңдар ма, или чисто өзің аласың ба? Жоқ, бөліп аламын біздер кәдімгі. Мен даже мен бөлмеймін. Қойшы. Мен ортаға тастаймын, балдар өздері бөледі. А егер ұтсаңдар да? Ұтсақ. А жаңа мен ойын, оянның дайындығын қарадым. Ойбай, машқара. Сендерден жақсы. Оны да ақылдасып қойдық. Ояннан тартып алатын балдар бар бізде. Сразу ма? Сразу алып келдіңдер ме бәрін, охранниктерді? Бәрін дайындап алып келдік біздер, тартып алатын қасымызға. Неме, бұрынғы не, бұл бұрынғы шуткалар несіңдер ме? Новый шутка дайын. Новый, новый. Қойшы, бәрі новый ма? Пакетімен тұр, ашамыз, сахна ашып. Все, все, біреуін көрсете аласыздар ма осы YouTube каналына, осы егер не болмаса? Е, айып болмаса, енді КВНщиксіздер ғой, енді біреуін ойнап бере аласыздар ма осы? Так, Камизяктың шуткасы бар, көреміз. Боранқұл құрамасы сіздерге әзіл ойнайды. Сонымен мен бірінші хабарлап жіберейін. Мен өзім жақсы қуанып тұрмын. Боранқұл құрамасында ойн. Боранқұл құрамасын ойнайтынына өте қуанып тұрмын. Сонымен көреміз. Өт қалай? Ит асырап қойған ағамыз. Ит асырап қалған ағамыз көшеде. Көрші қалай, кішкентайлар қалай, өсіп жатыр ма? Ой, шүкір, өсіп жатыр, осындай болып қалды міне. Бала не жылап тұр ғой? Жаңа желкесін тартып қарап едім, қыңсылай ма деп бақырып отыр. Қайдан кетсің өзің? Қызымның құлағын тестіріп қойдым, өзің қайдан кетсің? Балам құлағын кестіріп қойдым, қабағым болсын деп. Е, мынау онша емес екен, келесін ойнайық. Оны сәлем түсінеді. Все, жігіттер, рахмет көп-көп, бауырым, рахмет саған, базар жоқ. Манадан бері тыңдап отырсың. Мінекей, ауыл құрамасынан шықтық та, және де жаңада манадан бері байқаймын, көп жігіттерден сұхбат алып жатырмыз. Енді қыздардан сұхбат алып көрейік. Әрине. Қыздар, сәлем. Қош келдіңіздер. Қалайсыздар? Сіздер сұхбат алсақ па деген жайымыз бар. Иә, қош келіп жатсыздар. Ең біріншіден осы біздің Орал өңіріне қош келіп жатсыздар. Батыс Қазақстан облысына алғаш рет келіп жатырған, иә, алғаш рет келіп жатсыздар, ә? Иә, сіздерде кім көп рөл ойнайтын? Көп рөл Иә, бізде көп рөл. негізі мына қыз. Иә, сізден сұрайын онда деп. Ойнап айтамын. Бәрін үшеуін ойнайсыздар ма тек қана? Иә. Үшеуін келдіңдер ма тек қана? Қойшы. А шығын болмасын деп па, что ба? Жоқ, олай емес. Енді Жаңа қалған ақшаны- форматта. А? Жаңа формат болғандықтан новый үшеу болып келдік, Мә, иә. қош келдіңдер, жігіттер. Иә, жігіттер. Қыздар, қош келдіңдер. Просто маған мен жігіттер, жігіттерді сұрап қоя тұрайын, сосын уже не істеп қояды. Так, не не сұрайын деп қоя тұрайын, так. Қалай, дайындық қалай? Дайын болды, уже ойнап тастадық қой. Мә, ойнап тастадым. Мына жерді кесіп тастаған. Мына жерді кесіп тастап ойнап тастаған екен. Жоқ, ойын қалай? Иә, төрт қыз. Ойын қалай өтті? Қалай қабылдады? Жақсы болды, жақсы қабылдады халық. Жақсы, күшті болды ма? Иә. Ыстық ықыластарымен қол шапалақтап бізге демеу болғандарына үлкен алғысымызды білдіреміз, себебі бұндай демеуді күткен жоқ болатынбыз халық. Ой, бәрекелді. Мә, өзің жүргізші ме? Келіп сөйлеп тұрсың. Мә, мықты. Сіздер журналистикада оқисыздар ма сонда? Жоқ, әрқайсымыздың мамандығымыз әртүрлі, жайдарманға ешқайсымыздың мамандығымыздың қатысы жоқ. Маған жыным келіп тұрған жоқ па? Сен кім? Балалар? Иә. Аха, иә. Нормально болды. Әдеттегідей, әдеттегідей болды. Иә. Иә, солай шығар. Иә деп ойлаймыз. Жоқ, мен сіздердің ойындарыңызды, мысалға, теледидардан көріп жүрмін, былай жалпы жақсы, былай өзіме ұнайсыздар. Бірақ ана маған қызық болды да, Орал қаласына келген кезде биыл Орал, біздің Орал облысымызға, мына Батыс Қазақстан облысына, Орал қаласына бір 600 бірдеме жыл бірдеме сондай бір сан көрсете ме деп ойладым бүйтіп. 600 деп. Ондайға дайындап көрген жоқсыздар ма? Жоқ, ондай дайындап келген Идеяның барлығы авторымызда, біз сол кісінің еңбегіне сенеміз және сол кісінің ойының күшінің қаншалықты мықты болғандықтан сенгендіктен біз сол кісінің айтқан әрбір ісін орындауға тырысамыз. Сіздің күйеуіңіз емес пе сол? Жоқ. Отағасы дейтін деп кәдімгі күшті сөйлеп отыр екен. Ал ол автор кісі осында бар ғой да? Иә, иә. Иә, аха, ол кісі осы қазір ол кісімен де сөйлесіп ақылдасамыз. Ал қыздар, сіздерге сәттілік. Иә, алдағы уақытта осы жайдармандардың биіктерін көріне беріңіздер. Иә, сіздерге удачи тілеймін. Өз басым кәдімгідей қуаныштымын сіздермен осылай сұхбаттасып жатқанымызға. Енді бізде жайдарманда осындай қыздар командасы көп болса деген ниетіміз бар, ағайын. Жақсы, қыздар, рахмет сіздерге көп-көп, сау болыңыздар, пока. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Қай жылғысыңдар? 98, тоқташы. Жігіттерің бар ма? Жоқ. А, жоқ та. А сенде бар да? Сенде? Сенде жоқ, сенде жоқ. Жоқ. 98-сіңдер ме сендер? Иә. Так, 20-да нормально ғой, нормально. Мінекей, біздер өзіміздің сұхбатымызды әрі қарай жалғастырып келе жатырмыз. Ей, былай тұршы, әрі қарай тұршы кішкене адам. Сөйлеп жатқан жоқпын мен. Әрі қарай тұршы, жарым ғой, басым ауырып жүрді. Е, мынау ғой, басында бір сұхбат беріп не істеп, қалайсың, брат? Жақсы. Ұстамашы, пожалуйста, өзім настроением жоқ болып отыр. Неге? Қалайсың, брат? Амансың ба? Жақсы. Бәрі жақсы. Былай ұйымдасты сіз ғой да, бастығы да? Иә, деп жатыр, мен де. Иә, иә, не, қалай, қанша түсіп жатыр? Қанша түсіп жатқан несі? Ештеңе түсіп жатқан жоқ. Беріп жатырық мына орын. Біз беріп жатырық, иә. Иә, тек қана беріп жатсыздар. Тек қана беріп жатырық. Тек кәдімгі өздеріңізге тым пайда жоқ. Ой, жалақымызды аламыз ғой. Ту, қойшы, итіп қашқады деймін, ей, қой деймін. Пайдаларым бар ғой, по-любому. Білеміз ғой, бәріміз де жүріп жатқан, істеп жатқан нәпақамыз ғой енді. Енді былай істеп жатырған мына игі істерін құтты болсын, алдын, иә, алдынан тоссын. Рахмет. Иә, фал не сөзім қорым жоқ. Да, В общем, алды. айтатын едім, Алды. жақсылықтар тілеймін, в общем, саған бар ғой. Рахмет. Иә, не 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 пассатың қалай? Пассатты қарату керек, плотно қарату керек пассат. Иә, Триколор біздің жынды. ағамыз, ой, біздің осы сөйлеп жатырмын, брат. Ал, жақсы. Сен мешать етпеші, бауырым. Мынау кім? Шемек сұраған бала ғой. Мен де осындай болсам ба деймін. Мына біздің Қанақа дейтін, мына біздің ағамыз осы біздер дейтін осы Жайдарманды, КТАны осы Астанаға барып өнер көрсетеміз. Оған дейін біздер Орал қаласында, мына местный деп айтады, мысалы, осы Орал қаласында өнер көрсеттік. Сол кезде осы ағамыздың осы бізге істеген қателіктерінен жынданып барып Астанаға барып ойнадық. Жоқ, ойнатқан жоқсың ғой, брат, мұнда действительно. Ойнатқан Ойнай жынданып алған барып жоқсың ғой ойнадық. сен. Рахмет, Ойнай брат, алған. саған көп көп. Сен Сако болмасаң, айрат деді кезінде. Оралда жүретін едік. Иә, брат, рахмет саған. Дым сұрағым жоқ саған, базар жоқ, брат, саған. Рахмет Алғысым сендерге, шексіз, иә, рахмет. аман болыңдар. Сендердің арқаларыңда. Иә. Біздің арқамызда бәрі біліп отырық қой, брат. Есіре ме? Өзі көп Сен алған ғой. Иә, мен ғой, брат. Сен. Мен жүргізуім керек еді бүгін деп қойды. Иә, базар жоқ, брат. Рахмет көп-көп. Мінекей, халық лық толы. Бұндай болады, бұндай негізі бұндай зал жинау өте қиын. Просто бесплатно болғасын жинап тұр ғой. Иә. Иә. Вот, Иә. көрдің бе? Тиынға болса, Ақшаға болса. иә, ақша болса, келер ме, келмей ме білмейміз мысалы. Все, в общем, ары қарай жалғастырамыз. Сосын мына тағы да мен Орал қаласына келіп таң қаламын да, керемет Орал қаласы бар ғой. Мына Орал қаласында оқу орындарының атауларының өзі күшті ғой. Ерекше, ерекше, ерекше. Қара, мына қара, мынандай оқу орындары бар. КазИТУ дейді. ЫСҚИ дейді. ЗКИТУ дейді. БҚИТУ дейді. БҚМУ дейді. ТКТУ дейді. СПНГПУ. ШПНГП. ЛӘПНГПУ. ХПМП. Яху деген университет бар. БИПМБП. Сосын Медколледж. Ой, оңбаған. Тәрбие көрмеген. ДП. Қаз. Бөкейорданың жолы. Депо мостының асты. Тым жақсы университет ашып жатқан быт-шытын қойыңыз бәрін. Е, жігіттер, тыныш, қызым соғып. Алло. Алло, пупсик. Пупсик дей ма? Е, пупсик несі? Қызың пупсик деп еркелете ма? Ше, түрі дым келмей, сүпсик қой түрі мынаның. Пупсик дейді. Қара міне, мені қалай еркелетеді? Қалай еркелетеді, қалай еркелетеді сені? Қызым қара, мені қалай еркелетеді? Қызым мені арыстаным дейді. Жолбарысым дейді. Мужик. Қасқыр дейді. Шакал қасқыр дейді. Маймыл дейді. Майтшқан дейді. Сасық күзем дейді. Мә, кемпір соңғы жағына шайып кетті ғой. Әйгерім. Әйгерім, 6 ай бойы қайда жоқ болып кеттің, басың істей ма сенің? Е, Әйгерім, мен сені 6 ай бойы тағатсызда күттім ғой осы кездесуімізді. Телефоныңа звондаймын, отключенсің. Инстаграмыңа дайректке жазамын, просмотрено дейді, бірақ ответ жазбайсың, неге? Әйгерім, есіңде ме, осы саябақта екеуміз қыдырып жүрген кезде мен сенің саусақтарыңды қытырлататын едім ғой. Ал қазір қытырламайды. Мүмкін емес, башпайларың ше? Башпайларың да қытырламайды. Мынаның бәрін біреу дым қалдырмай қытырлатып кеткен ғой. Қытырлат! Өзінің патриоттық қасиетін соңына дейін ұстану білмейтін жігіт. Тоқта, қарындас. Не мынау үстіңе киіп алғаның? Ей, ұзын көйлегің қайда? Басыңдағы орамалың қайда? Не мынау тыртиып, не істеп жүрсің көшеде? Елдің бәрі саған қарағаны сол саған нәтиже ме? Ұялмайсың ба? Қай әжеңді көрдің мынандай қысқа юбка киіп жүргенін? А? Ей, сен де біреудің келіні емессің бе? Біреудің қызы шығарсың. Ей, мүмкін біреудің класс жетекшісі шығарсың сен. Не мынау? Ай. Е, бірақ машық болып тұрсың, е. Базар жоқ. Басын істеймін, сен патриот дейді біреулер. Ей! Патриот жігітке қалай-қалай сөйлеп тұрсың сен? Ойлан мына менің айтқан сөздеріме. Үйіңде мата құрып қалды ма? Кешке не істейсің, қарындас? Паркте жүріп қайтайық екеуміз. Басың істемей ме сен? Аурусың ба? Сен кетші! Ей! Не, не? Не? Кішкентай қарай тұрайыншы. Мінекей, жігіттер молодцы, өзі өте керемет орындап шықты, өз әндер өте өзіне. Жігіттер, міне қош келіп жатсыздар. Молодцы, мен сыртта жаңа сахна сыртынан сендерге қарап тұрып, өзіме кәдімгідей тамсанып, кәдімгі өнерлеріне тәнті болдым. Қош келдіңіздер, жігіттер. Біріншіден, мінекей сіздер көп рөлді кім ойнады? А, бізде ешқайсымыз ойнаған жоқпыз мына жерде. А, Есет қой да, Есетті. Ладно, пока сен ғой, Аха, иә, екінші, второй Екінші. предложение. Иә, в общем, қош келіп жатсыздар, жігіттер. О, міне өзіне сендер бара беріңдер. Иә, жігіттер, босыңдар, давай. О, қалайсыздар, бауырым, қалайсың? Жаңа сахна сыртынан сенің жанында тұрып, өнеріне тәнті болып жатырмын, жігіт. Осы сені кәдімгі күш төмен тұршы, күшті бар ғой, депутатпен сөйлесіп тұрған сияқтымын как будто бар ғой. Иә, қош келіп жатсыңдар, қалай? Мына мен өз басым көрдім, қалай қалай қабылдаған, қалай ощущение қандай? Мықты болды ощущение деген. Өмірімізде бірінші рет Жайдарманның сайысына андай додаға далада ойнап тұрық мынандай. Иә, иә, сыртта. Бірінші рет. Иә, бірінші амфитеатрда. Бірінші Иә, рет. біріншіден ол Мықты екен. осы Батыс Қазақстан облысының әкіміне рахмет айтыңыздар. Рахмет әкіміне, Батыс Екіншіден, Қазақстан осыны облысының жасаған өзбектерге. Чон, чон рахмат. Өзбеклер. Не, сосын бір сұрақ қояйын, шынымды айтшы. Мынау осы баяғыдан тығып жүрген сценарийларың ғой да? Жоқ, жоқ, мынау новый сценарий Орал қаласына, себебі біз Жыртты Фемида. Ойын қарап кеттім. Брат, мен жаңа сендер кеспей, сендер шамалы шығып жатыр ғой, что-то. Мынау айырып жатыр, брат. Мықты болды. Да, не, жоқ, новый сценарий жаздық. Себебі біз алдыңғы жылы Орал қаласына келіп ойнап кеттік. Сол себепті бір сценарийді екінші рет ойнауға Иә, батылымыз барған жоқ, батылымыз иә. бармады. Сосын конкретно ақша керек болды. Энрико Маринелли. Қай команда еді, бауырым? А? Тек қана қыздар Алматы. Рахмет. Мінекей, Фемида Жайдарман тобының белді мүшелерінің бірі Азамат бауырымыздан сұхбат алғанды жөн көріп жатырмыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Ал бізде реклама. Устал проигрывать на ставках? Вокруг одни мошенники? Мы нашли для вас решение. Команда RichBets дают железобетонные вип-ставки. Переходи по ссылке в описании и наблюдай. Просто наблюдай. Мінекей, Азамат бауырым, қош келіп жатсың. Қош көріп жатырмыз. Оралға келіп. Мына Орал шаһарына, Ақжайық шаһарына ең алғаш рет келіп жатқан жоқсың? Екінші рет келіп тұрмын. Екінші рет Осымен келіп екінші жатсың, рет иә. келіп тұрмын. Қалай, ұнап жатыр ма саған? Өте керемет әсердемін, мықты. Қандай әсердесіз? Шоктамын. Қалай, несімен ұнап жатыр? Қалай Орал, ұнады? Орал деген көп нәрсесімен, Counter Strike-пен ұнап жатыр маған. Бәрі айтып отыр, ұят қой. Бәрі айтып жатыр ма? Бауырым, қалай Басқашасын айтайын ба? Да, ұят қой, просто бізде ойлайды қонақжайлы жоқ дым. Действительно, просто 300 теңгеден бір сағат бар ғой, действительно. Counter Strike алдап Иә, жүруге болады. Counter Құрметті Strike болды. жайдарманшылар, сіздерге, нет, қонақ болып келетін болса, сендерге құлақтарын алтын сырға Counter Strike-пен алдап жүруге болады. Бір сағат 300 теңге. 600 теңге болды, нормально. А, 2 сағат ойнап жүреді, иә. Қонақжай екен, бұл достарымызға рахмет сыйлап, Иә. күнде таңға шейін қасымызда жүріп, асханаға апарып тамақ алып беріп жатыр, әйтеуір. Иә. Сонымен, диплом, үшінші орын. Орал қаласы әкімінің жүлдесіне арналған республикалық Жайдарман фестивалінде ерекше ойын өрнегін көрсеткен үшін үшінші орынмен Талант командасы марапатталады. Енді мынау жалпы негізі, қымбат достар, бұл дипломдарды расчет бойынша негізі Есен аға беру керек болған ғой. Есен ағамыз, қазір білесіздер, Тамаша ТВ арнасының директоры болды. Сондықтан да бір құттықтап, қошемет ұрып қойыңыздар Есен ағаны. Ол кісі айтты маған, сен барып жүргіз сол Жайдарманда деп. Енді мен қолын ұстаған кезде менің қолым емес, Есен ағаның қолы деген сияқты. В общем, диплом, екінші орын. Орал қаласы әкімінің жүлдесіне арналған республикалық Жайдарман фестивалінде ерекше ойын өрнегін көрсетіп, екінші орынға ие болған Алматы қаласынан келген Юсуф Мироғлының қарындастары командасы. Үшінші орын сыйлығы не болды? Үшінші орын сыйлығы PlayStation екен, PlayStation. Екінші орын не? Коптер екен, жаңа ұшып жүрді ғой мынау ғой, мына. Осы екен, қазір осы ойын біткеннен кейін салып береді сіздер коробкаға, жақсы ма? Енді үздік ойыншы iPhone ба? iPhone. Үздік ойыншы iPhone, Ерген дайындалды. Үздік ойыншы Орал қаласы әкімінің жүлдесіне арналған республикалық Жайдарман фестивалінде ерекше ойын өрнегін көрсетіп, үздік ойыншы атағын жеңіп алған Боранқұл Нұрбол Сағидуллин. Бірінші орын. Енді бас жүлде дейтін жоқ, бірінші орынмен шектелеміз. Телевизор ма? Телевизор. Диплом, бірінші орын. Қайта берейін ба, ағайын, қайта берейін ба? Сонымен, кеттік. Орал қаласы әкімінің жүлдесіне арналған республикалық Жайдарман фестивалінде ерекше ойын өрнегін көрсетіп, бірінші орынға ие болған Ақтөбе қаласы, Фемида. Рахмет, құрметті көрермендер, Насайым қарындасымызға көмек қолын созамын деушілер болса, мынау ящиктерге келіп салсаңыздар болады. Бүгінгі ойында келіп қолдау көрсеткен барша көрерменге және барша жайдарманшыларға көп рахмет айтамыз. Құрметті оралдықтар, Орал күндері құтты болсын! Құрметті достар, бүгін лучший игроктың иегері Нұрбол Сагидуллин. Подписывайтесь қой. Қалай? iPhone құтты болсын. Иә, рахмет, жақсы болды ойын. iPhone 6 ма, бірдеңе сияқты. Не? Алдыңда ма қазір? Жоқ, іште, балдарда. Қаяқпен шайнап жатсыңдар? Түсінбедім. Қаяқпен шайнап жатсыңдар? Осында қуанатын болдық біздер. Білмеймін, жаңа екі мицель алып кетеміз деді. Все, еще менімен жүрдің. Чемпиондар қайда? О, достар, мінекей бүгінгі ойынның чемпиондары, құтты болсын, жігіттер. От души. Азы қайда, Азы? Қалай? Ощущение қалай? ДСК мықты кәдімгі. Қуанышым қойныма сыймай тұр кәдімгі. Не айтарымды, толқып тұрмын қатты. Үйленіп жатқан жігіт сияқты болып тұрмын андай. Біртүрлі. PlayStation ауыстырып алмадыңдар ма? Нені? Телевизорды ма? Телевизор өзімізге керек, Орал қаласына естелік ретінде оны біз өз Фемида өзіміздің шағын андай кубоктар жинайтын жеріміз бар, сол жерге апарып қоямыз, питаққа. Питақта бар үшін. Андай өзім үшін шағын, өзім үшін бәріміз барып үйге апарып қоямыз. Общий команданы ойлағандықтан мен де единал емеспін ғой. Үйге апарып қоямын телевизорды. Махан бәріміз қараймыз. Достар, мен жанында Казиту Жайдарман тобының ойыншысы, менің досым Әскербек бауырымыз. Казиту! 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 Қазір. Қалай ойын? Ойын керемет. Бүгін Жайдарман Орал қаласы әкімінің бас жүлдесі. Бүгін бе сол? Жаңа болды сол. А, мынау осы ма? Өзім вообще ойлаған жоқпын жерге отырамын деп. Иә? Өзім әлі үйге кеткім келіп тұрған жоқ. Все, қалай болды вообще? Ал жүрдің, ал келдің, біреу звондады ма, қалай болды? Ол не істеді, айтты, Қанат мырза маған ескертті алдын ала. Сосын Отмен. Мен болмаймын ба жюриде? Жоқ, КВН бітті ғой. А, серьезно? Мен күтіп жүрмін ғой шығамын деп. Сосын Қанат мырза звондады. Қанат мырза айтты маған, осылай, сүйінші, сіз ертең жюри боласыз деді. Бүгін айтып тұр ма? Кеше айтты. Сосын кеше айтып тұр. Қуанып кеттім, короче, кім кешіріңіз, біреу келмейді деді ғой. Кім ішкі саясаттан біреу келмейді, соңына боласың деді. Қуанып кеттім ғой. Сосын звондадым, тағы біреу келмей ма, если Қабдол бар дедім, короче. Жоқ, өзің деді. Прикинь, бір кезде кілең газет отырып алған дейсің. Иә, ешкім келмейді. Прикол. Еще сені тартып талсақ. Солай айтамын. Еще мен бүйтіп түсіріп отырсам да. Иә, осылай, мен жюридамын. Бәсе, сен Ойын тамаша, ойын керемет. Керемет. Отыр десем, ана ішкі саясаттың орнына отырғызып қоясың Иә, екен мен ғой, ішкі мысалға, саясат- Қуаттың біреудің орнына отырғызып қойсақ, қуып отырасың ғой ол жерде. Иә, мен мысалға басқа біреудің орнына отырғызып қойсам, мысалы, мен өзім Тұрардың орнына отырсам, мысалға, мен жаңалық Қазақстан Орал туралы жаңалықтар айтар едім. В общем, достойно атқарып шықтың ішкі саясат. Иә, мен өзім келмеген ішкі саясаттағы бөлімнің қызметкері, рахмет айтамын. қызметкері, сізге көп көп рахмет. Мен сіздің рөліңізді ойнап шықтым әдемі. Все, все. Че, не тема кешке. Айтшы. Қалай, брат, бүгінгі ойын туралы? Енді бүгінгі ойын дейтін, шыны керек, Жайдарманды дейтін біраздан бері сағынып қалыппыз. Бүгін жайдарманшыларды көріп, сахнада ойнағандарын көріп, өзіміздің кезіндегі ойнағандарымыз есімізге түсіп, кезінде талай әкім кубоктерін ешкімге бермеп едік сол. Талай әкімнің кубогы жатыр үйде бар ғой. Ішің күйіп тұрды ма, Иә, ана ішім жерде күйіп тұрып тұр, ай, алып? осы жерде де деп біздің мына Оралдың балдары ойнап, бірақ кубок бізде қалмағанына бір жағынан енді кішкене іште болады енді, ай деген енді, бірақ енді Фемида Ақтөбе әдемі ойын көрсетті, Сіздер де иә. басқа жақтың Әрине, клубтарын әрине, алып кетіп әрине. жүрдіңдер ғой. Иә. Бәрін Бірақ осылай. кім енді әдемі ойын көрсетті, сол алады ғой. Ол Лайықты жерде. деп ойлайсыз ба? Әрине, Достойный әрине, ма өте өте кәдімгідей? лайықты, өте ең керемет өнер көрсеткен Фемида лайықты. Базар жоқ, базар жоқ. Осы жақында шоуларыңызды, жаңа театрларыңызды көрдік. Құтты болсын, Иә, қадамдарың рахмет, керемет болды. Өзім қарадым лично. Иә, Енді сол енді. биік белестерді бағындыра беріңіздер деп Рахмет, тілейміз енді рахмет. бір Көп жағынан. рахмет. Жігіттер қалай? Жігіттер тамаша, енді жұмыс басталып кетті ғой, қазір ешкімнің уақыты жоқ, бәрі көтеріліп кеткен балдардың бәрі. Телефон алмайды қазір балдар. PS ойнап жүрсіңдер ма? Жайлап, жайлап, аздап. Телефон звондап қалып жүрмесін? Жоқ, ондай енді, ол біздің арамызда ондай нәрсе жоқ қой. Жалпы енді балдар ойнайды ғой өздері, бірақ мен өз басым ондай PS ойнамайды екенмін. Кімге жанкүйерсің балалардың арасында? Балдардың арасында қайсы жеңеді, соған жанкүйермін ғой. Иә. Кім кім жыртып ойнайды? Иә, бізде жақсы ойнайтын, бәрі жақсы ойнайтын сияқты біздің балдар. Шамон Ойнау ғой, біреуін шақырып ойнау керек. Ақболатпен ойнап көрші, Ақболатпен. Кіммен ойнайды ол? Ақболат дейтін мықты ойнайды, Ақболат қазір бізде. Чемпион сол енді, ешкімге шанс бермей жатыр Все қазір. болды, бұйырса ол күнге де жетерміз. Достар, енді біздің арнамыздың көрермендерге бір айтар лебіз тілек. Енді баршаларыңызға көп көп рахмет. Осындай арналар, YouTube арналар көбейе берсін, өйткені қазір енді көбісі телевизор қарағаннан гөрі осы ыңғайлы ғой, интернет ашып жібереді де қарайды. Осындай арналарда жазылып қойыңыздар, тіркеліп қойыңыздар, арнамен бірге болыңыздар әрқашанда. Біз сіздерді көргенімізге әрқашан қуанышты боламыз. Тек баршамыз да жетістікке жете берейік. Ең бастысы қазақ елі дами берсін, дами берсін, көбейе берсін. Нұртай бауырым, саған рахмет, рэптарыңды күтеміз. Все, все, рахмет. Бітті. Кетіңдер. Ал сүйірну дейтіндер де домой екі рет басып шығып кетіңдер. Бүйтіңдер де астыға түсіріңдер, мобильдерін сөндіріп тастаңдар, сосын ұйықтаңдар. Иә. Блокқа қойыңдар. Иә. Кет! Иә. Кетші, кет дегенде. Иә. Оралдық көңіл күй ұлттық арнада. Бос отырмай сен жайдарман қар. Жайдарлы жайдарман жинады жастарды. Жуырда жұртты жинап жамағатты жасқанды. Жандарым жұртты жина, жиылыңдар жақын ғана. Жайығымның жігіттері жынды жынды.